Сәлем, достар! Мен машинамын. Мен адамдарды бір жерден екінші жерге тез жеткіземін. Менің түсім қызыл. Мен жолмен зулап жүремін. Сәлем, мен трактормын. Менің түсім көк. Мен далада жер жыртамын. Адамдарға егін егуге көмектесемін. Мен экскаватормын. Мен жер қазамын. Үйлер мен жолдар салуға көмектесемін. Мен бульдозермін. Мен жерді тегістеймін. Үлкен құрылыстар басталар алдында жұмыс істеймін. Мен комбайнмын. Мен піскен бидайды орамын. Нан дастарханға менің көмегіммен келеді. Мен полиция машинасымын. Мен адамдарды қорғаймын. Қауіпсіздік сақтаймын. Менің шамдарым көк және қызыл болып жыпылықтайды. Сәлем, достар! Мен жедел жәрдем көлігімін. Адамдар ауырса, мен тез жетемін. Дәрігерлермен бірге көмектесемін. Менің шамым көк түсті. Уи уи деп дыбыс шығарамын. Мен өрт сөндіру машинасымын. Өрт болса, мен дереу келемін. Сумен өртті сөндіремін.